Қаламызда Брейланд Fashion Day атты республикалық фестиваль өтті. Шараны Брейланд Models сәмбикелер мектебі ұйымдастырды. Кеш барысында республикалық және халықаралық байқауларда үздік шыққан сәмбикелер көпшілік назарына өнерлерін ұсынды. Брейланд Models сәмбикелер мектебіне 3 жыл толып отыр. Оның негізін апалы сіңілі Назира мен Мадина Еділбек қыздары қалаған. Сәмбикелер мектебі жыл сайын есеп беру кешін ұйымдастыруды дәстүрге айналдырған. Наши дети участвуют на республиканских. Біздің балалар түрлі республикалық және халықаралық сән байқаулары мен белгілі дизайнерлердің көрсетілімдеріне қатысып жүр. Бұл жолғы шарада сәмбикелеріміздің шеберлігін көрсетуді ұйғардық. Будет шоу. Шара барысында біздің тәрбиеленушілеріміз үшін шоу қызықты бағдарлама болады. Фестиваль жобаның авторы Brilliant Fashion Day сәмбикелер мектебінде ғана өтеді. Бұл жеткіншектердің бойындағы дарынын шығармашылық қабілетін дамытуға бағытталған. Бұл жолғы шараға 300-ге жуық бала қатысты, олар түрлі бағыттағы дефиле көрсетті. Қонақтар сәмбикелер мектебі дайындаған бейне жобаларды тамашалауға мүмкіндік алды. Кеш барысында оңтүстік Корея, Таиланд, Түркия, Ресей, Грузия, Әзербайжан елдерінде өткен халықаралық және республикалық байқауларда бас жүлде алған жеңімпаздардың шеруі ұйымдастырылды. Фестивальге қаламызбен қатар Нұр-Сұлтан, Павлодар, Шымкент қалаларының танымал дизайнерлері келді. Этот бренд возник недавно. Бұл брендті таяуда мен ойлап шығардым. Жыл сайын ұйымдастырылатын әдемілік пен дарындылықтың Brilliant Fashion Day шарасында бүгін өзімнің жиынтығымды көпшілік назарына ұсынамын. Шара барысында тері мен мата араласып тігілген киімдер көрсетіледі. Оны таңдау себебім көпшіліктің назарын аударады. Сәмбикелер мектебі қаламыз ғана емес, елімізге де кеңінен танымал. Оның негізгі мақсаты балаларға эстетикалық тәрбие беру. Жеткіншектер мұнда әдеп, хореография, психология негіздерін оқып, кәсіби фото және бейне түсірілімдерге қатысады. Благодаря данной школе. Аталмыш мектепке келгеннен бастап, біздің балалар өздерін көрсете білуді үйренді. Сөйлеу мәнерлері түзелді. Олар түрлі байқауларға қатысып, лайықты жүлделерге ие болды. Мұндай мектеп әсіресе қыз балалардың дамуы үшін қажет деп ойлаймын. Олар нәзіктікке, сыпайылыққа үйренеді. Атап өтерлігі, Brilliant Models сәмбикелер мектебі қаламыздың фэшн индустриясының дамуына үлес қосуда. Кеш барысында қатысушылар түрлі аталымдар бойынша марапатталды. Рыскул Мадвасова, Маржан Нұрышева, Қайрат Қожахметов, Семей Телер.